Шымкент қаласы, Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Меруерт Маликова және Динара Хайрулла қызы Қазақстанда тұңғыш рет синхронды аударма үшін сымсыз құрылғы ойлап тауып, пайдалы моделі үшін патент алған жас ғалым ретінде тарихта қалды. Бұл жобаның басты миссиясы халықаралық конференцияларда қолданылатын қымбат жабдықтың қол жетімді аналогын жасау болып табылады. Ал ерекшелігіне келер болсақ, зиянды сәуле шығармайды. Сондай-ақ халықаралық үлкен жиындарда ақпараттарды бір уақытта бірнеше тілде таратуға мүмкіндік береді. Яғни, қазақ тіліне аударманы бірінші аудармашы 87.5 герц толқынында бірінші FM модуляторы арқылы таратылатын смартфон арқылы жүзеге асырады. Екінші аудармашы тыңдалған мәтінді орыс тіліне аударады және екінші FM модуляторына қосылған екінші смартфонды пайдаланып 87.7 герц толқынына екінші модулятор арқылы аударылған мәтінді таратады. Мұндай жиелік аралықта үлестірілген аударма мәтіні араласпайды және бір-бірінің ақпарат тарату сапасына әсер етпейді. Нәтижесінде тыңдаушы әрдайым бөгде шуылсыз таза дыбыс тыңдай алады. Сымсыз құрылғымыз болып табылады. Мына жерде бізде адаптерлер, мына жерге әр жерге орнатылған флешкалар және адаптерге арналған порт болып табылады. Ал жаңағы сіз айтқандай бізде переводчиктер сразу аудару керек қой, ол біз жаңа оларға микрофон беріледі, сол микрофондарына олар USB арқылы мына жерде арналған USB порт бар, соған жалғанады. И олардағы айтып отқан нелер переводтар сразу осы жерге келіп радиотолқындары арқылы шашылып отырады. Өзімнің құрылғы өзі сондай радиотолқындарын шашады, сол арқылы радиотолқындарды біздегі жаңағы переводты әр кез келген адам соны тыңдай алады. Бұл өте экономикалық тиімді. Біріншіден бұл жаңағы айтқандай қолжетімді материалдар. Барынша жалпы бұл бізде бүкіл мектептерге тиімді, яғни қолжетімді болып табылады және бұл бізде экономикалық қаржылық жағынан өте пайдасы көбірек деп айтса болады. Шығыны өте аз, яғни тиімді, қолжетімді заттардан құралған болып табылады. Бізде көп елдерден келген шетел мұғалімдер істейді, осы арқылы біз құрылғыларды практикада қолданған болатынбыз. Яғни осы кезде презентация қорғау кезінде немесе бізде линейка дейді, линейка болған кезде осылар шетелдік мұғалімдер осы наушниктарын тығып, осы біздің құрылғымызды практикада қолданған болатын. Және осы біз болашақта кеңірек аудиторияға таратып, және бұны қолдансын арттырамыз деп ойлаймыз. Шымкент қаласының қоржыны тағы бір теңдессіз ғылыми жетістікпен толығып отыр. Химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Аяулым Беркінбаева беріктігі жоғары медициналық пластиктен бионикалық протез ойлап тапқан. Отандық өнімнің ерекшелігі салмағы жеңіл және EMG датчиктері арқылы бұлшық еттердің сигналын қабылдап, қимыл қозғалысты дәлме-дәл қайталай алады. Бұлшық еттердің сигналын анықтау үшін қолданылатын EMG датчиктері ұсынылған құрылғыда басты қызметті атқарады. Медициналық робототехника саласындағы бұл жетістік мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамнан шет қалмай, белсенді еңбекке араласуына мүмкіндік береді. Қазіргі таңда мұндай роботтық протездер шетелдік медицинада кең қолданысқа ие, бірақ бағасы қымбат. Ал отандық озық технологияның бағасы қолжетімді әрі сапалы. Шымкентте протез жасайтын көгершін орталығында осы қолымды және де шетелден келген қолдарды салыстырып көруге мүмкіндігім болды. Салыстыру барысында ең басты ерекшелік ол әрине құны болды. Себебі Германияда өндірілген қолдар 2 миллионнан астам болды, бірақ ол тек қана мынандай білек қол болды. Оның ішкі құрылғылары бөлек сомада тұрды, ол өте қымбатқа түсіп кетеді, 2 миллионнан де асатын болды. Екінші ерекшелігі ол қолдар тек қана ашылып жұмылатын болды. Әр саусақ өздігінен жұмыс істеу мүмкіндігі болмады. Және де екінші жаман тұсы ол өте ауыр, және де тез 2 жылдан кейін ауыстырып тұру қажет болады оларды. Мен бұл жобамда медициналық пластикті қолданылатын боламын. Ол өте берік болады және
3D принтерден печаттау кезінде арнайы структура қолданғандықтан бұның беріктігі де жоғары болады. Ол қолдарда титан қолданғанмен, бұл әрине енді сәл арзан жоба болғандықтан, арзан түрі болғандықтан пластик қолданады, бірақ беріктіктен қатты артқа тартпайды. Бұл қолдың бір жақсы ерекшелігі, 3D принтер тез уақытта қолды жасайтын болғандықтан, егер адам өсетін болса, онда сол адамның өзінің қолының көлеміне байланысты 3D принтерден қолды да тез ауыстырып тұруға болатын болады. Және де ол қымбатқа соқпайтын болады. Бұл қолда әр саусақтың өзі қимылдау функциясы бар. Ол арнайы нандай моторлар арқылы іске қосылады. Мен арнайы жасап өткен кодымда әр бұлшықтың, егер біз баспармақты қимылдатсақ, басқаша сигнал бұлшықетке келеді. Сол айырмашылықты есептей отырып, бұл бағдарлама әр саусақты өздігінен қимылдатады. Және де бұл қазіргі менің прототипім, әлде заттарды алып қоюға шамасы келеді. Заттардың көлемі 500 граммнан әлде аспайды, бірақ болашақта жетілдірді көзделеді. Жетілдірген кезде бұл кәдімгі қолдан да күштірек заттарды көтеруге шамасы жететін болады. Бұл жоба арқылы мен Шымкент қаласындағы медицинаның дамуына үлес қосқым келеді. Осындай жаңа бағытты Қазақстанға алып келу ойда. Болашақта маман бола отырып, осындай жобалардың түрлі жасау әлі ойда бар. Осы жобаны жасай отырып, біз авторлық құқыққа да ие болдық. Келешекте бұл жобаны жетілдіре отырып, патентке де беру мақсатта.